Яблочный. Это штрудель получается с маковым мороженым. Ай, настроение шықпайды. Не настроение жоқ. Ауырып отыр ма? Нормально. Әдемі күн жүріп үйреніп қалған сияқты негізі. М? Ана күліп жүріп үйреніп қалған сияқты. Вот, кажется, не нужно. Не жаман жерде отырсың. Ақша кетіп қалды Дубайға. Мынандай Дубайға кетіп қалды бүкіл ақшам бәрі. Ауылда отырмыз өзі. Ауыл деген күшті ғой. Чоппер, спасибо. Қай жерде бұл дейді? Айтуға болмайды. Онша емес жерде, достар, шын айтамын. Негізі ана өзім тамақ ішетін жерлерді вообще көрсеткім келмейді, айтқым келмейді адрестерін, потому что сосын адам толып топырлап кетеді да. Бір рет осы стримде отырып бір жерде айтқанмын ғой, содан кейін көп адамдар сол жерге барып, барсам, өзіме орын жоқ, сондай болып кетеді. Мен нан пісіріп жатыр ма, не ғой? Лепешка, лепешка не готова? Я лепешку заказала. Не готова лепешка? Сейчас, секунду. Не реклама ақша бересің. Сүйістіңдер ма деп. Жаңа эфирден шыққасын 40 минут сүйістік. Тоқтамай. Демалмай. Иә. Зато сүйіскен қызық па сендерге? Сен вообще тамақ ішпеген адам ұқсамайсың. Неге? Нан жеп келіп тұр. Жай болсын. Дубай қанша күнге дейді? 7. Мәссаған. Мен негізі эфирдан 2 күнге сұрағанмын ғой. Бірақ 7 күн деген сияқты ғой. Той қашан деген енді жүріп жатқан жоқпыз. Жүріп жүргенімізге примерно бір 2,5-3 сағат қана болды ғой. Мен лепешка ұнап кетеді, ана көрдің ба? Короче, нан, мына лепешка андай тоже мына жерде нанға пісіреді да. И сыртында Примерно лепешка. Спасибо. Короче, ыстық еще. Бүйтесің бе? Вкусно. If you wanna find Мына қандай май? А? Қандай май екен? О, аңғыр. Как? Прикольно, а? Мына ащы жеп аузым шығып қалды, яғни дәмін сезбей қалдым. Тағы жағып бере салады. Интересно. Ойлашы, сен до того қызық адам екенсің, 4400 адам саған тамақ ішкенге қарайды. Мен не білесің ба, рекорд қанша болған? Майдада 14 000 адам болған. Не істедің 14 000 адам қарайтындай? Айтшы. Айтсам, күлесің. Осы стримда ма? Айтшы, не істедің? А? Сүйіссем, 40 000 адам болды. Не істедің, айтсам, үндемей қалған. Сол, что.